Ал қыздар, биылғы мектепті бітірдіңдер. Енді жазғы демалыста құр жүрмей, сендерді қосымша сабаққа жаздырамыз деп шештік. Әрине, мектептегі көрсеткіштерін жоғары деп айта алмаймыз. Сол себепті сендерді ағылшын және орыс тіліне жаздырдық. Ал үшіншісін өздерін таңдандар. Әкешім, мен биші болсам ба деймін. Болашақта биші болғым келеді. Мен тиктокпен айналысып, тиктокер болсам ба деймін. Мен табиғатты зерттейтін зерттеуші болсам ба деймін. Ал мен инстада блог жүргізетін блогер болғым келеді. Айтып отырғандарын қараш. Ішінде тек асыл назының ғана ойы ұнап тұр. Зерттеуші болсам дейді. Қандай керемет, ә? Қалғандары құр далбаса. Бірақ анашым, біз соны қалаймыз ғой. Аналардың айтқандарына мен де қосылам. Не ол секенде биші, блогер, тиктокер не айтып кеттіңдер? Біз сендерге білім туралы айтып отырмыз. Ал сендер болмайтын нәрсені айтып басымыз қатырып отырсыңдар. Қазір біз әкең екеуміз жұмысқа түсіп қаламыз. Ары қарай уақыт жоқ. Сендер жақсылап ойланып, дұрыс жауаптарыңды беріңдер. Жарай ма? Иә. Балалар, тамақтанып болғаннан кейін қосымшаларыңа ертерек барыңдар, кешіп қалмаңдар, жарай ма? Айдана Ердәулетті футболына, сосын Диананы актерлық курсына қалдыр. Жарайды анашым, алындамай бара беріңіз. Жақсы жаным, жолдан абайлап жүріңдер, иә? Анашым, әкемді көндіріңізші. Я анашым, онсыз 9 ай мектепте оқыдық қой. Енді қалған 3 ай өзіміз қалаған нәрсемен айналысайықшы. Я, мына көрші үйдің анасы балаларын қолдап жүреді. Ал сіз екеуіңіз үнемі қарсысыздар. Сонда не айтқың келіп тұр? Бізді көрші үйдің анасымен салыстырып отырсың ба? Әй, сендер өздерің әуелі сол үйдің балалары сияқты оқып алсаңдаршы. Оның үстіне анасы әкесі болмағаннан кейін балаларының айтқанын жасайды. Не бір жетіскеннен жасап жүр дейсің? Мұнда не әңгіме болып жатыр? Қыздарға не айтып жатсың? Қыздар, сендер сөзді көбейтпей, біздің айтқанымыз жасаңдар. Болмайтын бір нәрсені таңдамай. Қазір ең маңыздысы білім. Біздің қызығушылығымыз маңызды емес па? Сендер ақылмен ойлап тұрған жоқсыңдар. Бұның барлығы сендер үшін, сендердің болашақтарын үшін. Мені зерттеушілік қосымшасына жаздырасыздар ма? Ең құрыса менің айтқаным болсыншы. Ол да маған ұнап тұрған жоқ. Ағылшын мен орыс тілін қатырып алыңдаршы, болды. Қыздарға жақсылап түсіндіріп айт. Қазір түстен кейін қосымшамен келісем, ертеңнен бастап кешікпей баратын болсын. Ұқтыңдар ма? Ердәулет, Диана, болыңдар енді. Кешігеміз. Әпке, мен дайынмын. Диана, бол, енді сен күтіп тұрмыз. Болын дайымын. Әпке, енді не істейміз? Үйдегілер бізді түсінбейтін сияқты. Енді бұны қалай жасасақ болады? Біз ақылдастық қой. Ол кісілер неге үйтеді? Соны өзімде түсінбей отқан жоқпын ба? Ол кісілерге бәрі бір сияқты ғой. Мені де қолдап отырған сияқты ет. Енді маған да қарсы болып отыр ғой. Айнып кете салған нес? Саған қарсы болып отқан жоқ. Біздің айтқанымыз ол кісілерге ұнамаған соң солай айтып отыр. Онда үйдегілерге айтпай жасасақшы, өзіміз бәрі алсақ қалай болады екен? Олай болмайды. Ертең біліп қойса ұрыс естейміз. Оған қоса олар тегін емес қой. Қалайсыңдар қыздар? Не істеп отырсыңдар бұл жерде? Сол кішкентайларды ойнатып жүрміз. Не істейтін болдыңдар? Биге баратын болдың ба? Қайдағы? Үйдегілер рұқсат берген жоқ. Осы сендер аналарыңды қалай көндіресіңдер? Біздікі қарсы болып жатыр ғой. Біздің анамыз бізді үнемі қолдайды, бар сол. Қандай рахат, я? Бізде де сондай болса ғой. Бірақ біздің анашым айтты ғой, сендердің аналарың. Олай айтуға болмайды. Не айтып тұрсың? Аналарың не деді? Жай әшейін болмайтын нәрсе ғой. Әпкемен қарымашты тезірек үйге кірейікші. Қазір кіреміз. Жақсы онда жалыққанша. Болса болыңдар. Анашымның айтқан не айтып тұрсың оларға? Бұны ойланбаппын ғой. Анашым, біз келдік. Қайда жүрсіңдер кешігіп?
жарты сағат болды ғой сендерді тамақ дайындап күтіп отырғаныма. Тез бар киімдеріңді ауыстырыңдар, тамақтанамыз. Анашым, ана көрші үйдің қыздары далада ойнап жүр. Мен де сонымен тамашып болған соң ойнасам бола ма? Тамақтанып ал, бірінші содан кейін көреміз, иә? Олардың сенімен ойнайтын мазалары жоқ. Үйде ойнай берші, олармен кейін ойнайсың. Жайма, неге мазалары жоқ? Олардың ата-аналары балаларын мүлде түсінбейді. Сол үшін мазалары болмай отыр. Балам, біреу туралы олай айтуға болмайды. Мүмкін соған бір себептері бар шығар. Тез киімдеріңді ауыстыр, тамақ суып қалады қазір. Әпке, Әмина шүлжедім дейді. Мен оны үйге ертіп апара беремін. Сіздер кіресіздер ма? Арттарыңнан барамыз, сендер кіре беріңдер. Аха, жарайды. Әпке, осы Айдананың анасы кім болып жұмыс жасайды? Театрда актриса, және де телеарна журналисті. Оған қоса балалармен де жұмыс жасайды. Оны неге сұрадың? Онда бізді сол кісі үйінде үйретсе ше, біздің барлығымызды дайындатса қалай қарайсыз? Мен де соны ойлаған едім, бірақ әкеміз рұқсат бермейді ғой. Айтып көрейікші, мүмкін келісер. Келісіп жатса үйдегілерге айтып көреміз. Мен өзім сұрауға ыңғайсызданамын. Үйдегілермен бірінші ақылдасып алайық. Жүріңізші енді, үйге сосын айтамыз. Ал, балалар, қазір шайларыңды жақсылап ішіп алыңдар. Содан кейін сендерге бір-екі тапсырма беремін. О не тасыма тағы да? Кім екен? Айдана, есікті ашшы, біреу келіп тұр. Оқушылар емес пе екен? Неге шықпай жатыр? Тағы да басыңызшы. Болды, кеттік жүр, ешкім ашпайды. Оның үстіне мен де алып тұрмын. Сәлем. Ойнауға келдіңдер ме? Жоқ, ойнауға емес. Енді? Жай, анаңмен сөйлесуге келдік. Анаң үйде ме? Иә, шақырайын ба? Айдана, ананың бізді өзін оқышы қылып алсайшы. Біздің үйдегілер сол кезде көнетін сияқты. Сен соны ананы айтып көресің ба? Бір сендерші, өздерін айтасыңдар. Жоқ, мен алып тұрмын. Кетейік. Әпке, өзің айта сал, я, біз қайтадан келеміз. Жарайды, қызық екен. Кім екен келген? Ақыл ағаның қыздары ғой, Жанай мен Жұлдызай. Ойнайды келді ма? Мен де барайыншы, анашым. Жоқ, ойнауға емес, анашым сізге келген екен. Енді кір демедің ба, мені күтіп тұрма әлі? Олар кетіп қалды. Жұлдызай ұялып тұр екен айтуға. Оның үстіне әкесі ұрсатын сияқты. Олар не дейді, не айта алмай жүр? Алдында сізді балалармен жұмыс жасайтыныңызды айтқанбыз ғой. Я, анашым, олар да шығармашылыққа қызығады, соған айтқан шығар. Бірақ үйдегілері қарсы екен, сол сіз сұрап алса деп жүрген сияқты. Солай ма? Анашым, оларды да бізбен оқытыңызшы, бізге де қызық болар еді. Жарайды, әкелеріне айтып көрейін. Ана екі қыз неге келмей кетті, а? Әй, осындайда қол қабыс қылса болады ғой. Асылназ, қыздар қайда? Жаңа сыртая келіп қалатын шығар, анашым. Анашым, мен барып шақырып келейін ба? Жоқ, қажеті жоқ. Енді барлығымыз сені іздеп жүрейік. Қазір өздері де келіп қалар. Қанекей, онан да сендер шашқан жерлеріңді жинаңдар. Болыңдар. Анашымыз келді. Әй, түрлеріңе не болған? Бірдеңе бүлдірген адам құсап. Қайдан келдіңдер? Күн болса кеш боп қалды. Қазір әкелерің де келеді. Анашымыз Айдананың анасына бардық, сол кісімен сөйлесейін деп едік. Жай ма? Онда не бар? Не туралы сөйлестіңдер? Бізді оқытсыншы дедік. Енді соны Айдана айтатын болды анасына. Әпке солай қоям? Я, анашым. Екеуің не бүлдіріп жүрсіңдер, а? Бұны әкелерің естімесін. Естісе, жақсылық күтпеңдер. Әй, біздсіз неменеге сендер шешім қабылдайсыңдар, а? Енді анашым қосымшаға бармасақ болады, сол кісі үйретінші, оның үстіне жақын жер, сіздер де әуре болмайсыздар. Я, анашым, сол кісі үйретсінші, қыздар жақсы өтеді деп айтқан. Болды. Үйді жинаңдар. Бұған әкелерің де қарсы. Мен де келіспеймін. Болмайтын нәрсеге неменеге қызығасыңдар сендер? Ақыл, сізді 5 минутқа болады ма? Сәлеметсіз бе? Я болады, айта беріңіз. Жаңа сіздің қыздарыңыз біздің үйге келген екен бір өтінішпен. Рұқсат болса, сіздің ойыңызды тыңдайын деп.
Түсінбедім. Қандай рұқсат? Қыздарыңыздың қалауына қолдау білдірмейді екенсіз, қарсы тұрады екенсіз. Соны кішкене қыздарыңызға қолдау білдірсеңіз деген ниет қой менде. Сонымен не айтқыңыз келіп тұр? Қазіргі заманда білесіз, медиа саласының заманы, қыздарыңыз сол нәрсеге қатты қызығады екен. Енді бәрібірде үздік болып кетеді деп айта алмаймын, дегенмен оларға шектеу қоюға болмайды. Бала ғой енді. Сіз әке ретінде оларды қолдасаңыз жақсы болар еді. Енді маған қандай әке болуды үйретпейтін шығарсыз. Мен қыздарыма қалай тәрбие беретінімді, және де оларға қандай қосымша керек екенін өзім білемін. Негізі мен олай дегім келген жоқ. Әрине, сіз олардың дүниеге келуіне себепкер адамсыз. Дегенмен бала бос құмыра емес, олардың да өздерінің дамитын, қалыптасатын кезеңдері болады. Егер қазірден бастап қарсы тұратын болсаңыз, оларға қастандық жасағаныңыз. Тағы не айтасыз? Ақыл, мен негізі сізбен сөзге келістім келіп тұрған жоқ. Бала ғой енді, балаларыңыз мәңгі бақи бала болып қалмайды. Оны да ойланыңыз. Қазір не ексең, соны ұрасың дейді ғой. Өзіңіз ойлана жатарсыз, сау болыңыз. Сендер ол үйге не үшін барып жүрсіңдер? Сендер үшін неге мен бөтен әйелден ұрыс естуім керек? А? Бірақ әкешім, неге сіздер барлық затқа қарсы бола бересіздер? Мен сендердің білімді болып өскендеріңді қалаймын. Біз сізге уәде берсекші? Не уәде ол? Біз сабағымызды жақсы оқимыз. Сіз берген қосымшалардан да жақсы нәтиже шығарамыз. Тек Айгүл апайдың сабағына қатыстырсаңыздар болды. Оған сенімдісіңдер ма? Оған уәде береміз, солай ғой, Әмина. Иә, әкешім, біз сізге уәде береміз. Әкешім, өтініш, рұқсат беріңізші. Ал балалар, жас болсаңдар, армандарыңды дауыстап оқыңдар. Қане кім бастайды? Мен айтсам бола ма? Айта ғой. Мен ақыл қызы Жұлдызай биші болғым келеді. Мен ақыл қызы Жанайым тиктокер болғым келеді. Мен блогер болғым келеді. Мен жетекші болғым келеді. Мен футболист болғым келеді. Мен актриса болғым келеді. Ал мен әлемге әйгілі журналист болғым келеді. Керемет балалар. Болашақта сендердің армандарыңның орындалатынына сенем. Әкесі, сен қалай ойлайсың? Біздің жасап отырғанымыз дұрыс па? Оны сосын көре жатырмыз. Осы жол қыздарды қолдап, оларға рұқсатымыз берейік. Келесі тапсырма бізде ата-аналарыңа хат жолдайсыңдар. Ол қалай? Ол үйдегілеріңе не айтқыларың келеді. Олар сендер үшін не істесе екен дейсіңдер, және де олардың қандай болғанын қалайсыңдар, сол туралы жазамыз балалар. Біз де жазайық па, әлде айта салайық па? Сендер де жасасыңдар. Апай, мен болдым. Асықпай жазса, ойланып жазған дұрыс қой. Иә, Амина, Жанайым дұрыс айтады. Өз ойыңды асықпай түсінікті етіп жаз. Анашым, біз келдік. О, келдіңдер ме? Қалай, сабақ ұнады ма? Қатты ұнады. Ай, бәрекелді, ұнаса болар. Қанеке, жүріңдер, қолдарың жұңдар. Асқа отырамыз. Жаным, тілек жазған түрлеріңнен сол. Анашым, менікін оқымай-ақ қойыңызшы. Ана балдар өздерін ыңғайсыз сезінбес үшін жаза салған едім. Менікін де оқымай-ақ қойыңызшы, ұялып тұрмын. Сонда не, менікін ғана оқу керек па? Олай болмайды ғой. Менің ерке тотайым, ақылдым, менің қазір барлығыңдыкіні оқимын. Уайымдама. Сосын сендер ыңғайсызданбаңдар. Әр бала ойын аналарына ашық жеткізе алу керек қой, балалар. Жұлдызайлардыкін неге беріп жібердіңіз? Олардыкін біз оқитын едік қой.
Сен оқып не істемекшісің? Әлде маңызды нәрсе бар ма? Енді Анашым, біз сіздерге хат жаздық. Сол хатты сіздерге беріп жіберді. Ол хат қайда? Ол хат Жұлдыз әпкеде, оны берудің қажеті жоқ деп жатыр. Неге қажет жоқ, қызым? Қане, әкел бере ғой, көрейін. Анашым, ол хатты сізге беруге ұялып отырмын. Ұялған нес, қызым? Қане, берші, мен оқып көрейін. Балалар, сендер білесіңдер ме? Сендердің ата-аналарың да дәл сендер сияқты кішкентай бала болды, я? Сендердің қызығушылықтарың, армандарың сияқты олардың да осындай қызығушылықтары болды. Бірақ уақыт өте келе олар да оны ұмытты. Дәл қазір олар өздерінің қалаған мамандықтары бойынша жүруі де мүмкін, жүрмеуі де мүмкін. Есейгеннен кейін балалық шақты еске алу үшін өмірде не маңызды білесіңдер ме? көп ақша табу дұрыс па? Жоқ, Жетістікке жету, үздік болу. жоқ ондай емес. Сендер қалай ойлайсыңдар? Бір саланы толық игеру, маман болу. Мүмкін балалар күнде ақылды болу? Сабақты жақсы оқу, жақсы маман болу үшін Сен қалай ойлайсың, алтыным? актриса болу. Өте дұрыс, актриса болу. Сонда қалай барлығымыз актриса болуымыз керек пе? Ол былай. Негізі біз өмірде өзіміз қалаған, өзіміз ұнатқан мамандықта жүруіміз керек, е? Сонда ғана біз үздік, маман, ақылды және ақшаны көп табатын боламыз. Сонда бұл жерде не маңызды білесіңдер ме? Біз өзіміздің мамандығымызды, сүйген мамандығымызды дұрыс таңдауымыз керек. Сонда ғана біз өмірде жаңылыспаймыз. Түсінікті ме, балалар? Әкешім, біз Айгүл апайдың сабағына бара жатырмыз. Кеше бізде қызық сабақ болды. Көп нәрсе үйрендік. Бүгін тағы қызық болады. Айгүл апай керемет апай ғой. Енді сендер ол жаққа бармайсыңдар. Неге бармаймыз, ол бізге ұнайды ғой. Әкешім, барайықшы, ол сабақ бізге қатты ұнайды. Қыздар, әкелеріңнің сөздері талқыланбайды. Әкелерің сендер үшін солай деп шешім қабылдады. Неге бармаймыз? Айтыңыздаршы, бізге ұнап тұрса да неге жібермейсіз? Мен солай шештім. Неге әкешім? Өткені бүгіннен бастап сендер ол жаққа бармайсыңдар. Сендер өздерің қалаған қосымшаларына барасыңдар. Біз солай шештік. Мен рұқсатымды бердім. Ал, қыздар, қуанбайсыңдар ма не? Қалайсың да? Кәдімгідей, биге, зерттеушілікке тіпті өздеріңе ұнайтын қосымшаларыңа бүгіннен бастап барсаңдар болады. Біз сендерді қолдаймыз. Біз сендерге сенім артамыз, балалар. Ал енді дайындалыңдар. Қазір дүкенге барып, сендерге керек заттарды алып берем. Қанекей, тездетіңдер, дайындалайық. Анашым, аменалар неге келмей жатыр? Соны мен де ойлап отыр едім. Қатты кешігіп жатыр ғой. Олар енді келмейді, сабаққа қатыспайтын болыпты. Әкелері жібермей қойып па? Білген мен оны. Тағы да бастады ма? Олай деме, балам. Неге бірден жаман ойлайсыңдар? Анасы WhatsApp-қа жазып жіберіпті. Қыздар енді өздерінің қалаған басқа қосымшаға қатысады екен. Мен өте қуаныштымын. Солай ма? Жақсы болған екен. Ондай болса енді ішіміз пысатын болды ғой. Ол еме қызығы де. Анашым, енді орнына басқа балалар келе ма? Есесіне бірге қосымшаға барасыңдар. Қайта қуаныңдар. Қуаныштымыз. Кеттік па? Кеттік, жүріңдер. Құрметті көрермен, қазақша контенттің дамуына және де тәрбиелік мәні бар фильмдердің шығуына сіз де өз үлесіңізді қосыңыз. Біздің дәл осы Нұрман киностудиясының YouTube каналына тіркеліңіз және де қоңыраушаны басыңыз.
болсын.